Сәлем, сәлем Стамбулдан. Бүгін ПП видео күнделігімнің нешінші күні, 26 күні ма? Бүгінгі салмағым 109,2. Ау, суар, суар, суар. 109,2, 100 грамм жалға алыппын. Ничего страшного. Бүгін бізде ашығу, разгрузочный день. Бүгін планкамды жасадым, жаттығуымды жасадым, вакуум жасадым. Сосын 2 стакан суымды ішіп, кефир іштім. Сосын баламмен шығып кеттік. Бүгін біздер балама аяқ киім алуға барамыз, торговый центрға. Мен бірге болыңыздар, қарағыларың келсе, Стамбулдың манағы несін, торговый центрін. Жаздық аяқ киім алып беру керек. Сосын ана мына бір заттарым бар алатын. Соны алам, распаковка жасаймын, может быть, осы влогта. Мен бірге болыңыздар. Мына жерде аяқ киім болмайды бұлар. Де факто. Біздер именно аяқ киім сататын жерлерге или Зараның аяқ киімдері жақсы болады. Мангының, Мангыда деске жоқ, Зарада. Зара Кидстан қарау керек болып тұр. Пока киім ештеңе алмаймын, неге десеңіз, жазда ертең ортасында не болады? Скидка болады, сол кезде аламын бірдеңелер. Пока өзім киіммен жүре беремін. Балаға да пока ештеңе алмаймын. Мына бала дейтін нан алып бер дейді ғой маған. Өзі таңдайтын болыпты. Содан цветі дейтін көзді ауыртады ғой. Мына уже нанды вроде жақсы жазға. Бірақ моделі дейтін бар ғой, мына айқай мынау бар ғой, цветі түсі, айқай түсі. Аның стиліне келмейді ғой деймін ба. Ана, не hangisini istiyorsun? Мына қара, hangisini istiyorsun? Hangisini? Hangisini? Hangisini istiyorsun? А, мына жерде дейтін сет жанады, соған дейтін қызығып тұр. Бағасы 1800 лира. Аның бағасы 1500 лира. Şurada X large olanlar. Aynı renklerin. Hı, tamam. X large değil mi? Tamam olsun. Tamam. Efendim yavrum. Yemek mi? Karnım mı açtı? Yemek mi yiyelim? Мына жерден алып жатырмын іш киімдер. Мындай торговый центрдің ортасына осындай ойын алаңы жасап қойған құмнан. Күшті болып ойнап жүр. Мен отырмын күтіп, ата аналар осылай күтіп отырады қарап. Жақсы да көзің алдында. Не балама аяқ крокс қарап едім, крокс ең ыңғайлысы крокс сияқты кидіруге де, шешуге де, басқалар дейтін, ана липучкадегілер дейтін, білмеймін, аяғы ұзыннаның дейтін аяғы биік подъемы бар. Ана мынау аяқ киім бармайды екен. Сол крокс идеальный болып тұр. Сол крокстың енді размері жоқ. Онлайн заказ беремін өзінің сайтынан. 24 размері келді. Қыста кроссовкасы 25 киіп жүреді, жазға 24 киеді екен, 25 аяғына түсіп қалады екен. Сол. Менімен бірге болыңыздар. Бүгін енді ашығу күні, кефирден басқа ештеңе көрсетпеймін сізге. Ешкіге барғасын кефирді көрсетемін. Өзіме бір өзім не қыздардың заттарын алдым, болды. Күндеріңіз жақсы өтсін. Yok istemiyorum. O senin değil bu Seyfe. Evde var aynısı. Aynı balk evde var ki. Bu Seyfe neydi? Мынау ойын алаңының бағасы жарты сағатқа 130 лира, бір сағатқа не 280 лира. Теңгемен жазып кетемін бағасын. Біздер не бердік, балама тауық бердім, макаронкамен. Өзім мындай айран заказ бердім, соны ішіп отырмын. Күтіп отырмын. Міне, Tavuk Dünyası деген білесіздер ма? Турцияда болғанда, келгенде обязательно жеңіз. Тек тауық сатады, ішінде не де бар, котлетка да бар. Отыр, отыр. Отыр, отыр, yavrum, gitme, orada amcalar var, teyzeler var. Evet, korkmuyor musun? Yabancılar var orada. Соусы тауықты дейді, әртүрлі состалған, мысалы, біреу карри соус, біреу ащы соус, тағы бірдеңе соус, тағы бірдеңе соус или барбекю соус деп, сөйтіп, сөйтіп тауықтың түрін түрін қояды, сосын макаронка қояды, сосын салат қояды. Макаронкасын жемесеңдер, как бы пп сияқты болып тұрады. Ya bekliyoruz, biz de bekliyoruz. Onların yemeği, biz şimdi bekliyoruz kendi yemeğimizi. Не, мынандай тамақ, макаронка, детский меню, сәбіз, сосын тауық. Мен жеп жатқан жоқпын, мен айран ішіп жатырмын. Бүгін мына кемелер өте жақын келіп тұр екен. This is Hop Hop's new Yine toy, ekmiştim. A snail pyramid. Көрдіңіз бе? Үстінде ешқандай жүк жоқ, пустой деп жатыр екен. You can't play hide and seek with it. Бәрі, бәрі пустой, не астында бар ма екен енді? Жүк. This is a live snail. Oh, it Қыздар, қайырлы кеш! Үйімізге келдік, шаршап шалдығып. Осыны ғана алма жеп алдым, бір штук, сосын міне бір стакан осыдан кефир ішейін деп жатырмын. Қарағандарыңызға көп көп рахмет, мен бірге болғандарыңызға рахмет. Каналыма тіркеліңіздер, лайк басыңыз, комментарий тастаңыз. Ертеңге шейін көріскенше! Ертең міндетті түрде менімен бірге болыңыз, қараңыз ертең міндетті түрде видеомды, өйткені марафон бітеді, марафоннан несін, бір айлық результатын көресіздер. Рахмет.